16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Еліміздің солтүстік шығыс аймағындағы аса ірі энергетикалық кешен болып саналатын Екібастұзда қаладағы жалғыз мешіт орналасқан. Құлшылық үйі тәуелсіз Қазақстан тұсында Павлодар облысында бой көтерген ең алғашқы мешіттердің бірі болатын. Жергілікті дін жанашырлары мен іскер топ өкілдерінің бірлесе күш салуымен іргетасы қаланып, құрылысы 1998 жылы толықтай аяқталды. Бағдарламамыздың бұл саны 20 жылдық тарихы бар, мінәжат орны жөнінде болмақ. Қара Теміршітұлы деген әкім болды, сомен біргіп, бір проект деп мешітке түнгі освещение қойдық. Енді сомен бізде осы жерде 3 сондай здание бар, мешіт пен жерде вокзал, ол ерекше сондай освещение қалада. Сомен алыстан таниды, қаладан алыстан көрінеді. Подсветка дейді ғой, әдемі сондай подсветка істеп қойып, сонымен ерекшеленіп тұрады. Қалған зданияларыдан ерекше мешіт тұрады қалада. Былтыр біз екінші асына екінші зал салып, екінші дәретханалар салып, қыста енді бұрын дәретханамыз сыртта болған, қыста қиналады адам. Қазір қиналмай, қыста асына дәрет алады, асына тағы зал бар, сол үшін жұма намазда бүкіл халық мешіттің ішіне сияды. Айт намаздарда ешкім сыртта намаз оқымайды. Бүкіл халық мешітті жеткілікті мешітке бәрі сияды. Мешіт мекені. Екібастұз қаласы Павлодардан 140 шақырым жердегі ірі энергетикалық кешен. Кеңес дәуірінде кен байлықтарын игеру мақсатында арнайы тұрғызылған қала болатын бұл. Ол заманда мешіт салу былай тұрсын, Құдайға құлшылық қылып бас иген, ораза тұтып намаз оқыған кеншіні біліп қойса, қатаң сөгіс беріп партиядан шығарып тастайтын болған. Сол себепті де бұл шаһарда өз алдына дербес құлшылық үйін тұрғызуға рұқсат жоқ еді. Тәуелсіздігіміздің туы желбіреген тұста Екібастұздың қақ ортасынан зәулім мешіт тұрғызылды. Мешіттен айырылмауға тырысамыз, үнемі келіп құлшылық жасаймыз. Иншалла осы Екібастұз жамағаты Аллаға шүкір өзіміз сияқты жан жақты салада істейтін адамдар бәріміз бір жанұядай осы мешітте Алланың атымен бірімізден достасып, тату-тәтті өмір сүріп жатқан деп болып жатырмыз. Өзіміздің арамызда осы Фирдаус тобымыз бар. Иншалла сол арқылы бір-бірімізді имамымызды күшейтіп отырамыз. Бір-бірімізге деген имамдардан кеңесімізді, ақылымызды сұрап отырамыз. Үнемі осында бізде мешітте сабақтар болып тұрады. Имамдар бізге қарапайым халыққа, осы қарапайым намазхандарға біліктіліктерімізді жоғарылатып, үнемі фиқ, ақида сабақтарын беруде, яғни жат ағымнан алыстатып, бізді дұрыс бағытта тәрбиелеуде. Мешіт имамы. Екібастұз мешіті ашылғалы бері мұнда елімізге танымал бірнеше дін маманы қызмет еткен. Мешіттің қазіргі бас имамы Бауыржан Болатжанұлы. Араб елдерінде шариғи білім алған ол білімді де білікті маман. Оқудан оралып, елге келген бойда бар ғұмырын мешіт ісіне арнады. Имамдық жолын Тараздағы облыстық бас мешіттен бастаған ол, кейін келе діни басқарманың пәрменімен Павлодар облысына ауысты. Осы Екібастұз мешітіне бас имам боп келді. Менде үш наиб, бір азаншы, бір ұстаз бар, қари. Сабақтарымыз өзіміз береміз, өзіміз имам болып, ұстаз боламыз. Фиқ, ақида бәрі, қандай пәндер бәрі өзіміз береміз. Және бір әйел ұстаз бар, Зәуре ұстаз, ол да менің жұбайым. Мен бірге Дамас қаласында Фатхул Исламда оқыған. Сол жерде оқып, Құран мен тәжвид, сондай ақида бәрі сабақтар береді. Әйел қыздар секторында сол кісі басқарады бізде. Кейін өзімізде асхана бар мешітте, сол асханадың администратор, ол және мешіттің уборщицалар бар ғой. Тазалықшыларға сол кісі қарайды. Завхоз бар, сол завхозымыз неге мешіттің қызметкерлер, сантехник бар, күзетшілер бар, разна рабочылар бар, соларға қарап жүреді. Яғни коллектив бәрі ұйымшылы, бәріміз бір отбасыдан шыққан сияқтымыз, сөйтіп бірге жұмыс істейміз. Мүмкін кейбір кісілер мешітке келеді, Құран оқытады,
сонымен кетіп қалады ойлайды, мешіттің ішінде бір жаңағыдай жұмыс жоқ деп ойлайды. Негізінде имамдардың жұмысы, қайнап жатқан жұмысы, оның ішіне кірген адам кірген кезде, жаңағы сауат ашу курсын көрген кезде, немесе жаңағыдай қайырымдылық шаралардың, немесе жаңағыдай адамдардың әртүрлі жағдайға душар болған кезде қол ұшын беріп көмектесіп жатқан барлығын көрген кезде адамдар өзі түсінетін болады. Сондықтан әрбір мешіттегі қызмет етіп жатқан имамдарымызға Алла қуат берсін. Бұл біз, мен өз басым осы жолға Алла тағала бізді түсіріп, осындай мешітте қызмет етіп жатқаныма бақыттымын деп ойлаймын. Өйткені бұл біздің ісіміз, пайғамбарымыздың жаңағы істеген жұмыстары. Бүгінгі күні имамдар соны ешқандай қиналмастан Алла үшін деп Алланың жолында пайғамбарымыз атқарған жұмысты имамдарымыз атқарып отыр. Алла разы болсын. Мешіт тарихы. Мешіт құрылысына, оны қаржыландыруға Екібастұз қаласының бұрынғы әкімдері Рамазан Жұматаев, Елубай Оразалинов, кәсіпкер Елтай Арбиев, қаланың бас сәулетшісі Жеңіс Хайдаров та үлкен үлестерін қосты. Ірі кәсіпорындардан көмір өндіруші акционерлік қоғамның президенттері Гайнуллин мен Өтегенов құлшылық үйінің құрылысына елеулі еңбек сіңірді. Ел есінде қалған есімдердің қатарында ағайынды Әбғожиновтар және тағы басқа да ұлтжанды азаматтар бар. Халық болып, ел болып барлығы да қасиетті құрылысқа хал-қадірінше қаржылай үлестерін қосқан болатын. Енді биыл ескі бір здание болған, соны ремонт қылып, еркектердің курстары сол жерге көшіреміз. Ер адамдардың курстары сол жерде болады, әйелдер адамдардың курстары қазір расширяция етіп, мына үстіңгі этаждарлар полностью әйел адамдардың курстары болады иншалла. Сондай жоспарларымыз бар. Мына тағы бір жоспар бар. Екі этаждық ана жерде орын бар. Біз бір жаққа үлкен столовый салып, асхананы. Мына асхананы әйелдердің залы істейміз, намаз оқитын зал. Неке қиятын және Құран бағыштайтын бөлмелер бөлекке шығарамыз. Сонсын адамдар адамдарға ыңғайлы болады. Жамаат кірген кіруге, намазға кірген, Құран бағыштауға 2-3 вход істеп қоямыз. И адамдарға ыңғайлы болсын жамаатқа. Кейін ана жерде столовый салып, мынандай 2 этаждық мешіттің қызметкерлерге үй салуға неде жоспар бар. Жан жақтан имамдар келеді, қиналады, имамдар, наиптар келген кезде қиналады, қаланың ішінде жалдап квартираға тұруға қымбат, а өзіміздің мына проекті әкімшілік қолдаса, бізде өзіміздің здание болады, сол жерде келген қызметкерлер беймарал өмір сүреді иншалла. Мешіт сәулеті. Мешіттің аумағы 3 гектарға жуық. Ол бірнеше мұнаралы, үлкен бір күмбезді құлшылық үйлерінің қатарына саналады. Негізгі күмбезінің шеңбері 6 метрден асады. Ғимараттың сыртқы көрінісіндегі басты ерекшелік 53 метрлік үлкен мұнара. Мұнараның дәл осылай 53 метрге жеткізілуінің де өзіндік мәні бар. Пайғамбарымыз Мұхаммедке, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, пайғамбарлық міндет 40 жасында қонды. Содан араға 13 жыл салып, 53 жасында Меккеден Мәдинаға қоныс аударды. Хижра бойынша мұсылмандық жыл саны ол кісінің 53 жасында жүзеге асқан болатын. Биік мұнара осыны аңғартады. Осы мешітте айтарымыз көп. Алла шүкір осы қаламызда осындай мешіт болғанымызға. Осы мешіттің біздің бас имамымыз Бауыржан Отырбайұлы дейтін үлкен ғалымыз біздерге сабақ береді. Осы мешітте бізде әрқашан күнде-күнде сабақтар болып отырады Алланың қалауымен. Күнде-күнде фиқ, ақида сабақтары, күнде мешітіміз бұл сабақтан, Құран жаттаудан босамайды десем болады. Бұл мешіттің жаңағы өзіміздің мүфтият бекіткен Абу Ханифа мазхабымен оқитын жамағаттардың саны көпшілік. Шүкір Аллаға шүкір, жамағат болып осы мешіттің атынан мешітпен бірге қайырымдылықтар жасалып отырады. Имамдармен бірге, жамағатпен бірге. Жаңағы жамағат пен мешіт бір тұтас бір не жүрек десек те болады. Әрқашан сол жамағаттың мешіттердің арқасында көп тіршіліктер бітіріледі осы мешіттерде. Сол Аллаға сансыз мадақтаулар, шүкірлер айтамыз осындай мешітте жамағат көп болғанына, осындай имамдардың қызмет етіп жатқандарына. Еліміз тиіш, айтарымыз жамағатымыз көбейсін, еліміз тиіш, отанымыз тиіш болып, аспанымыз ашық болып, намазға келушілер көбейе берсін, жаңа салихалы ұрпақ көбейсін. Ерлердің намаз оқитын негізгі залының ұзындығы 24, ені 18 метр. Жоғарғы қабатында да намаз оқу бөлмелері, неке ғиятын арнаулы бөлме,
Сондай-ақ, әр түрлі бағыттағы қызметкерлер үшін де бөлек 8 бөлме бар. Күмбез астына салмағы 390 келі тартатын аспалы шамылынген. Қабырғаларға қасиетті Құран сүрелерімен аяттар жазылып, ұлттық ою өрнектермен безендірілді. Осы мешіт негіз 91 жылда мына жерде тәуелсіздік алғаннан мен кішкене одан бұрын 90 жылда мына нені салды. Қашан мына СССР-дің аяғында кішкене дінге рұқсат берген ғой. Сол кезде мына қазір асхана бар ғой, сол мешіттің асхана ол бірінші мешіт болды. Кішкентай сондай мешіт болды. Сол кезде Исхақ қажы бірінші имам болды қаланың. Кейін Құлмұхамед қажы келеді осы қалаға. Құлмұхамед қажы келеді 96 жылда, екі жылдың ішінде осы мешіт көтереді ол кісі. Сонда көп қызмет алар аз болсын сол кісіге. Әкіммен бірігіп, қалан кәсіпкерлермен бірігіп осы мешіт көтеріп қояды. Осы мешіт сол кісі салған. Алла оған разы болып, салтан жасын иншалла. Содан бер 2015-те келіп, біз кішкене реконструкция істеп, мына дополнительный залдар ашып, мына қазір медресе ашып отырмыз, нені ашып отырмыз. Мешіттегі дәрістер. Еліміз бойынша жұмыс істеп тұрған 3000-ға жоқ мешіт болса, олардың әрбірінде діни сауат ашу үйірмелері ашылған. Діни сауат ашу курстары мешіт имамдарына жүктелген 4 бағыттың бірі. Шәкірті жоқ ұстаз, ұстаз емес деген қағиданы орнатқан діни басқарманың тапсырмасын екібастұз қызметкерлері бұл жұтпай орындайды. Аптасына 5 рет сабақ өтіледі. Арнайы жексенбі күнінде сабаққа қоямыз, өйткені оқитын және жұмыс істейтін шәкірттеріміз бар. Бізде жалғастырушы негізгі бөлімде және бастауыш топтар бар. Әр топта 15-14 шәкірттерден бар. Және де бізде демалыс күндері келетін оқушы қыздарымыз бар. Оқушы қыздарымыз саны 25-ке жоқ. Олардың жас ерекшелігі оқушылардың 6 жастан жоғары қарай кез келген оқушыны қабылдаймыз және аптасына бір рет. Ал енді күндізгі бөлімдегі шәкірттеріміз жас ерекшелігіне біз қарамаймыз. Өйткені әртүрлі жастағы шәкірттеріміз бар. Мына мектеп бітіргеннен кейін студенттер және жұмыскерлер, сонымен қатар зейнеткер апаларымыз да бар. Ер адамдармен қатар мұнда әйел кісілердің де діни тәлім алуына барынша жағдай жасалған. Егде жасқа келген апалар да апта сайын Алла үйіне келіп, осындағы ұстаздардан фиқ, ақида, Құран, хадис пәндерінен дәріс алады. Зейнетке шыққаннан кейін мешітке келдім. Намазда мен уже 10 жылдай намазға жығылғанмын, бірақ та сол ораза ұстағанда рана осы бір берекеге бірдеме керек болды. Не дейінші, дұрыс білім алуға, дұрыс оқуға, Құран аяттарды, сүрелерді. И сол үшін мен мешітке келдім. Мешітке келгенімізде сонда берекелік үйімізде да, туған туған туыстарының арасында да береке бәрімізде бар отбасынан. Соған мен ризамын. И осындағы ұстазға өте бәріміз ризамыз. Осында апайлар, осы әжелердің топында біз ризамыз. Уже арабша әріптерін үйренгенімізге, Құранды уже танимыз. Осы жылдың ішінде біраз жетістіктерге жеттік. Рухани жаңғыру мәселесінде ұстазымызбен бірге апайларымыз бар, орта жастағы және жас балалармен қоса Көкшетауға, Астана қаласындағы жаңа мешітке барып келді. Және де сонымен қатар бүгінгі таңда менен басқа да шәкірттер келіп, намаздарын түзеп, намазға оқығылары келген апайларымыз намаздарын оқып бастап, және де балаларын осы мешітке әкеліп жатыр. Аллаға шүкір, бүгінгі күнде көп жетістіктерге жеттік. Ең бастысы Құранды тәжвидпен оқитындай дәрежеге жеттік деп айта аламын. Екібастұз орталық мешітінде апта сайын ұйымдастырылып жатқан Құран сабақтарынан осы күнімізге дейін жүздеген шәкірт оқып шықты. Мешіт тек құлшылық орны ғана емес, негізгі ілім ошағы екенін ескерген мұндағы қызметкерлер сауапты істі алдағы уақытта да тоқтатпаймыз деп отыр. Тағы бір мәселе бұл шаһардағы жалғыз мешіт. Алла қаласа, алдағы уақытта қала ішінде және оның атырабында бұдан да биік зәулім мешіттер бой көтермек. Алла бізді жүректері мешітке байланған тақуа құлдарының қатарынан етсін деп тілейміз.